Қайырлы таң, достар, қайырлы таң, студия. Алмас, Жұлдыз, сендер өздерің осы қаржы пирамидасына түсіп, ілініп көріп бедіңдер? Ұсыныстар болды, бірақ негізі мен бірден ойлайтыным, негізі бізде қазақта да дінде де айтылған өсімқорлықпен оңай жолмен келген ақша оның қалай дейді, берекесі болмайды. Иә, сұранысы болады деп айтады, иә. Бірақ маған сондай ұсыныс түсті де. Мен ойлап қойым, командама біреулеріңді алайын ба деп ойланып тұрмын. Сен өзіңмен бізді алып барып артынан өзің өсіп кетіп, өз өскенде ғой. Тағы да шадам алып келуіміз керек болады. Иә, қалжың. Енді оңай жер жатқан ақша жоқ, жатмен де оңай жерде олжа жоқ деп жатады. Бірақ ғажайыпқа сенетін қарапайым халық небір алаяққа тап болады. Мысалы, сіз жақын арада Tesla Media, Markar, Bain Cloud, Kaspi Invest, Siemens Energy сияқты кезекті қаржы пирамидалары жайлы естіген боласыз. Мен де естідім, күні кеше соның біреуі мені шақырды. Қалай арбағанын көрейік. Тез-тез ипотеканы төлеп тастайсың. О, қалай күшті. У меня нет таких денег. Бұл біріншіден, екіншіден бұл ақша тегінен қайдан келіп жатыр? Эта компания шетелдік, лайк қойғанға ақша береді ғой, получается. Шетелде сағатын ақша табасың ғой, сол сияқты. Сен білесің ғой енді ондай темаларын. Әртүрлі брендовый компанияларға лайк просмотр керек, чтобы продвинуть свой товар. Соған біз сияқты живой адамдар лайк қояды. Им потенциальные клиенты. Тесла посредник қой жұмысты тауып, жұмыскерлерге жұмыс тауып беріп тұрған. Ақша күнде шығарып жатыр елдер. Бұл да навечно бермейді, 4 айға беріледі, 4 айдың ішінде, короче. Команда жинап, келесі випшке өтсем болады. А если жинай алмаймын десең, ақша беріп өтсең болады. Также үстіне қосыпша, уже бар долларыңа қосып берсем болады. Но зато випшке сен ақшаңды шығарып аласың. Че там, тіркелесің ба? Жоқ, еще ноут алдым кеше. Иә, тіркелермен қалдым, себебі енді ақша жағын ойладым. Доллар, бірақ доллармен дегенде скептик менің де көзім жанып кетті. Ештеңе істеудің керек жоқ, тек лайк басып ақша табасың дейді. Бірақ компанияға кіру құны 250 мың теңге. Сонда бұл бүгінде қасықтап жинаған ақшасын қаржылық ұйымына шелектеп төгіп, қалтасын қағып қалғандар қатар сағаттап өсіп жатыр ғой. Көлігін тіпті жалғыз үйін өткізіп көшеде қалғандар да көп. Біз неге сондай сеніш келеміз, Алмас? Соны қалай ойлайсың? Білмеймін енді. Өзің жауабын өзің сұрап тұрып, өзің айтпасаң маған да қызық болып тұр расымен де. Оны бізге маман айтады. Көрейік. Қазіргі кезде статистика бойынша аз ақша табатын адамдарда және көп ақша табатын адамдарда бәрі сол қаржылық пирамидаға кіріп жатыр. Енді біз айта алмаймыз, ол тек қана ақша табу үшін деп, жоқ, көбінесе ол көп адамдар манипуляцияға түсіп кетеді. Манипуляция үшін адамның миын жуып жіберетте, и содан кейін адам сол, я менде ондай болады деп сенетте, сондайға қаржылық пирамидаға өзінің бүкіл табысын апарады. Бірақ ол бола ма, болмай ма, ол белгісіз, дұрыс па? Иә, қазір бұндай қаржылық пирамидалар көбейіп кетті. Ресми мәліметтерге сәйкес, қаржы пирамидаларының саны 2019 жылы 24 қана болса, 20 жылы 180-ге жеткен. Ал 21 мен 22 жылдың басында барлығы да 225 заңсыз қаржы пирамидасы анықталған. 425 қылмысты іс қозғалған, 158 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылып, 53 адам сотталған. Енді бұндай статистикадан кейін заң жобасы күшіне енгені дұрыс болды. Естеріңізде болса, 28 маусымда Сенат қаржы пирамидалары туралы заң жобасын мақұлдады. Заң жобасының негізгі міндеттері қаржылық пирамидасын құрғаны және оған басшылық жасаған үшін жазаны қатаңдату, қаржылық пирамида туралы ақпаратты тарату, оның ішінде электронды үлгіде таратқан үшін қылмыстық жауапкершілікті күшейту, сондай-ақ қаржылық пирамидаларды жарнамалағаны үшін де тергеуге алынатыны айқындалған. Енді айта берді, алайда бұл қаржы пирамидаларына қатысты келеңсіздіктерді аз айта ма, жоқ па, кім білсін. Бірақ сіз өзіңізге келер қауіпті басқаша да қорғай аласыз. Ол үшін қаржылық мекемелерді тексереміз. Қалай тексереміз? Қарап алайық.
Егер сіз қаржы пирамидасына іліндім деп сезсеңіз, онда сіз міндетті түрде біздің ресми сайттарымыз бар, Қазақстан Республикасының ұлттық банк сайты. Сол жерге мысал кіріп, нақты сол тізімден көруге болады. Бұл ұйымдар қаржы пирамидасына байланысты ма, әлде жоқ па? Тіпті қарапайым сөзбен айтқанда, өзіңіздің қол астыңызда тұрған мынау мысал ұялы телефон. Сол жерден ЕГОВ сайтына кіресіз де, арнайы ресми түрде өтініш жасаңыз болады сол ұлттық банктің өзіне. Осындай ұйымдар қаржы пирамидасына байланысты бар ма, жоқ па? Бұл өте оңай өздеріңізде. Сонымен қатар, сонда сіз өзіңіздің ақшаңыз өзіңіздің қол қалтаңызда қалады бір ауыз сөзбен айтқанда. Енді қаржылық пирамидаларда өткен жылы халықтың қалтасына 54 миллион ақша салынған екен осы қаржы пирамидасына. Және 31 мың адам осы пирамидадан алданған өткен жылы. Оңай ақша табудың ізін алдағанда аюдың апанына түсетіні анық. Бұл әдетпен қалай күресуге болады? Оны бізге психолог айтып берді. Біріншіден, осындай қаржылық пирамидаға кіру үшін өз-өзіне сұрақ қою керек. Қандай сұрақ? Қазір мына ақшаны апарғанда, бұл ақшаны өз-өзіме қайтара алмай қалсам, қандай өмірім болады? Қалай өз-өз семьямды мен әрі қарай асырай алам ба? Асырай алмайым ба? Осы өзіне осындай сұрақ қою керек. Бірақ әрбір адамның ол өзінің қалауы. Шынымен де қара халық қашанға алдана бермек. Қаржылық мониторинг агенттігі азаматтарды қырағы болуға және жинақтарын күмәнді қаржы институттарына салмауға шақырады. Қысқасы, сана өзгермейінше алаяқтарға түсуді тоқтатпаймыз. Барлығы өзіңіздің қолыңызда және санаңызда. Адам болайық, абай болайық. Не деген прозалық сөздермен бітіріп бердің. Иә, мен қазір солай сөйлейтін болғам. Иә. Әлкесіміз, рахмет саған, Гоге, құрметті көрермен. Расымен де бірнеше мысал келтірді. Енді өзіңізде мүмкін білетін бір оқиғалар бар шығар. Мәселен, құрбым, інім, ағам, туыс-туысқандардың біреуі осындай бір айлаға ілініп қалды. Осындай бір жаңа түрі бар екен, жаңа түрі пайда болды деген болсаңыз, бізге тікелей эфирге хабарласып айтып бөліссеңіз болады. Себебі білетін адам, иә, ондай нәрселерден аулақ жүруі керек болады. Сондықтан расымен де біле жүрейік.